Халыққа сот төрелігінің ашықтығы мен қол жетімділігін іс жүзінде қамтамасыз ету мақсатында мамандандырылған соттар ғимаратында фронт-офис ашылды. Іс-шараға Түркістан облыстық қылмыстық істер жөніндегі сот алқасының сондай-ақ облыстық адвокаттар алқасының төрағалары, облыстық соттар әкімдігі мен қалалық прокурордың орынбасарлары талдау және жоспарлау бөлімінің басшылары қатысты. Фронт-офис келушілерге ыңғайлы ғимараттың кіреберісінде орналасқан. Мұнда анықтама бұрышы, қызмет көрсетулер және күту залы бар. Мұнда келген азаматтарды анықтама бұрышындағы сот маманы қарсы алып, сотқа келу мақсатын анықтаған соң арнайы талон беріледі. Заманауи техникалық құралдармен, интернет желісімен жабдықталған күту залында шағымданушы өз кезегін интерактивті тақта арқылы бақылай алады. Бұл жерде сот отырысы болатын залдың номері уақыты көрсетіліп тұрады. Бұл арқылы келушілер өз уақытын үнемдей алады. Ғимаратта облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөнінде және облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттар бөлімі, сондай-ақ қалалық мамандандырылған әкімшілік соты мен тергеу соты орналасқан. Ашылған фронт-офис аталған төрт бөлімге келушілерді қамтамасыз етеді. Шара барысында келген қонақтар мамандандырылған соттар ғимаратын аралап көрді. Алғашқы қабатта соттың жұмысын жеңілдетіп, екі жақты ымыраға келтіру мақсатында ашылған медиация кабинеті жұмыс жасайды. Екінші қабатта психологиялық сергіту бөлмесі арнайы балаларға арналып жасалған. Сотқа келген баланың психологиялық соққы алмауы мақсатында арнайы мамандар жұмыс жасайды. Сондай-ақ жасырын тергеу ісін қарау кабинеті көрсетілді. Түркістан облыстық қылмыстық істер жөніндегі сот алқасының төрағасы Зиядин Әбдібайұлы кабинеттердің заманауи үлгіде жасалғандығын ерекше атап өтті. Алдағы уақытта медиация кабинетін еркін форматта жасап, балаларға ыңғайлы, жайлылықты сезінетін атмосфера қалыптастыру керектігін нақтылады. Бүгін Түркістан облыстық сотының соттарында бірінші рет осы төрт сот орналасқан ғимаратта фронт-офистің ашылу салтанаты болды. Жалпы фронт-офистің ашылуы сот реформасын жалғастырудың бір негізі бағытының біреуі. Жоғарғы соттың төрағасы Асановтың жеті түйін деген бағыты бар. Сол бағыттардың негізгі бөлігінің бірі осы фронт-офистерді ашу, елге жағдай жасау, келген азаматтар өзінің соттағы келгендегі құқықтарын білуі, қажетті залдарына баруына дейін, олардың кіріп шығып әйтпесем өзіне қажетті сот құжаттарын алуына дейінгі барлық жүйелеп отыратын мән-жай. Жүйелегенде ол жерде біздің мамандарымыз бар. Ол мамандардың бәрі де келген адамды қарсы алып, қай сотқа келген, оған қай бағыт бойынша жаңағыдай бір керек құжаттар жазу керек екен, сөйді сот үлгілері бар, сот құжаттарының үлгілері бар. Соны толтыру керек екен, болмаса қай маманнан не жәрдем алады жөнінде толық жағдай жасалған. Айта кетсек, бұл Түркістан қаласында ашылған екінші фронт-офис. Бұған дейін 22 қазан күні облыс әкімі Жансейітхан Сейітұлының қатысуымен Түркістан облысының мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотында ашылған болатын. Алуа Тұрсынхан, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.